Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, дәріс тыңдаушылар. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы компьютерлік арифметика деп аталады. Яғни, дәрісімізде біз ақпаратты өрнектеу форматтарын меңгереміз. Компьютерде санды ақпаратты көрсету түрлерімен танысамыз. Және сандардың тура, кері және қосымша кодтарын ауыстыру алгоритмін меңгеріп қолданысын меңгереміз. Әртүрлі құжаттарда орыс, қазақ, латын цифрлары, математикалық символдар жиі қолданылады. Электрон есептеуіш машинасында да әріп, цифр тінспелілері, яғни сегіз разрядты екілік сан түрінде кодпен жазылады. Мысал ретінде келтіріп отырым. Бұл жөнінде біз алдыңғы тақырыпта да айтқан болатынбыз, және информатика ақпараттық коммуникациялық технологиялар пәндерінде де сіздер таныссыздар. Екілік санның таңбасы, санның бір таңбасы не деп аталады? Бит деп аталады. Ағылшын тілінен ол бинар екілік сан дегенді білдіреді. Көбіне ол бірмен немесе нөлден тұрады. Қатарын орналасқан 8 битті біз байт деп атаймыз. Ал 8 биттің көмегімен 256 таңбаны кодтар арқылы өрнектей аламыз. Яғни бір байт, бір ұяда бір байт ақпарат сақталады. Ал бір байт бір символды бейнелеу үшін қолданылады. Жалпы электронды есептеуіш машинасының жадында бір ұясында бір байт ақпарат қана сақталады. Бір байт бір символды бейнелеу үшін қолданылады. Егер электронды есептеуіш машинасында 64 мегабайт орын болса, онда сол орында 64 көбейтілген 2 байт символ ақпарат сақтауға болады. Өздеріңіз білесіздер, көлемді мәлімет сақтайтын магниттік дискілерде 50 мен 100 гигабайт ақпарат сияды. Мысал ретінде мен бірнеше нақты мысалдар келтірдім. Жалпы компьютердің жұмысын қарастырудан бұрын біз ақпаратты өрнектеу форматтарын білуіміз қажет. Яғни, ақпарат өлшемі бірлігі болып байт саналғандықтан сандарды өрнектеу форматының негізін не құрайды? Байт ұғымы құрайды. Кез келген байт тізбегінен тұрады және солдан оңға қарай нөлден бастап нөмірленеді. Ақпаратты өңдеу аспаптарында жиі кездесетін формат ол машиналық сөз. Қатар тұрған 4 байт немесе 32 биттен тұрады. Оның жартысын біз қысқартылған формат ретінде жиі қолданамыз. Яғни жартылай сөз форматын құрайды. Кейде екіселінген сөз, яғни 8 байт тізбегінде қолданылады. Нарада мысал ретінде жарты сөз, машиналық сөз және екіселінген сөз кестесі сізге беріліп тұр. Өңделетін ақпарат компьютерде орналастырған кезде оның қалай өңделетін, оперативті жадының ұяшығында адрестелуі біз қадағалауымыз қажет. Яғни, бұл жерде біз компьютердің разрядты торын ұйымдастыра білуіміз керек. Разрядты осы жерде туындайтын жаңа термин разрядты тор. Яғни разрядты тор дегеніміз не? Разрядты тор деп оперативті жадының ұяшығына толық машиналық сөзді орналастыруға қажетті разрядтар санын айтады. Жалпы есептеуіш машинасында санды разрядты торға орналастырудың екі түрі бар. Бірінші санды бекітілген нүкте арқылы өрнектеу, екіншісі жылжымалы нүкте арқылы өрнектеу. Санды бекітілген нүкте арқылы өрнектегенде екілік жүйе кодіне қолданылады. Санды жарты немесе бүтін сөз ретінде өрнектейді. Форматтың ұзындығы разрядтылығы өрнектелетін санның шамасын анықтайды. Бұл жерде нүкте қолданылады. Нүктеде бүтінмен бөлшекті бөлетін үтір айтамыз. Санның ең кіші разрядынан кейін бекітілген болып есептеледі. Яғни, өрнектелетіндер тек бүтін сандар болып келеді. Мысалы, 145 сан және 7 саны. Өздеріңіз көріп отырсыздар, математикалық тұрғыда біз үтір қойсақ, мұнда нені пайдаланамыз, нүктені пайдаланамыз. Компьютерде жылжымалы нүкте арқылы бөлшегі бар аралас сандар жазылады және олар бүтін сандарға қарағанда көп қолданыста және жиі кездеседі. Мұнда сандар екілік түрде бейнеленеді және форматы толық және екіселінген машиналық сөз түрінде болуы мүмкін.
Бұнда беттер 0-ден 63-ке дейін нөмірленеді және сол жақ шеттегі 0 бет санының таңбасын бірінектейді. Жылжымалы нүкте саны мына түрде жазылады. А тем болады. Плюс минус S көрілген P-дің минус Z дәрежесі. Мұндағы P санау жүйесіндегі негізі 10 бүтін сан. Z негіз дәрежесі. Ал S A санының мантисасы. Мысалы 687 бүтін 535 саны берілсе, оны жылжымалы нүкте арқылы жазатын болсақ, онда ол тем болады 0 бүтін 687,538 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі. Яғни, біз мына жаққа қарай 3 орынға жылжыдық. Сол себептен 10-ның минус 3 дәрежесі. Мұндағы S, мантиса, негіз дәрежесі бізде 3, ал санның негізі 10. Сонымен қатар біз алдыңғы тақы дәріс сабақтарымызда екілік санның тура, кері қосымша кодтарын және алу алгоритмін қарастырғанбыз. Қадамдап бірінші не істейміз, екінші не істейміз, үшінші не істейміз. Жалпы тура код деп таңба разрядына бір цифры, ал саны мәндік бөлігінің разрядына сол абсолюттік шамасының екілік коды жазылады. Ал кері код сол санның абсолюттік шамасының екілік кодының барлық сандарын не істейміз, инверттейміз, яғни нөлдер бірмен ауыстырылады. Қосымша код алынған кері кодтың ең соңғы разрядына біз бірді қосамыз. Дәрісімізге сәйкес бекіту сұрақтары беріліп отыр. Және осы аптада сөз тапсырмаларын орындайсыздар. Осымен дәрісім аяқталды. Назарларыңызға рахмет.